Қазақмыс ТВ халықаралық экономикалық сауаттылық орталығымен бірге қаржылық сауаттылық айдарын жалғастыруда. Бұл жолы жеке және отбасы бюджеті мәселесі қарастырылады. Табысы шамамен бір деңгейдегі жанұялардың қаржылық жағдайы екі түрлі болуы мүмкін. Біреулері жалақадан жалақаға дейін өмір сүреді, қиналғанда ақшаны қарызға алады. Ал енді бір отбасылар дәл осындай табыспен шағын болса да ақша жинауға тырысады. Қаржыгерлер мұндай жағдайда пассив және актив түсініктерін жиі қолданады. Пассивке олар табыс түсінігіне еш қатысы жоқты дүниелерді жатқызады. Олар азық түлік, коммуналды қызметтер, бензинге деген шығын, кредитті төлеу және тағы да басқа. Активке табыс әкелетін айналымдағы қаражат жатады. Бұл дегеніміз жер, жылжымайтын мүлік, бағалы қағаздар, мысалы акциялар немесе облигациялар. Осыған зейнетақы аударымдары мен білім де жатады. Олар материалдық емес, бағалы актив болып. Өкінішке орай адам көбінесе пассив дүниелермен жиі қарым-қатынасқа түседі. Түскен табыс білінбей пассивке айналады. Каждый человек для себя ищет разные пути решения. Қаржы тығырығынан әркім әрқалай шығады. Кейбіреулер екінші жұмыс орнын іздейді, қосымша қаражат көздерін табуға тырысады. Екінші біреулері басшылықтан еңбекақыны көтеруін сұрайды, немесе ең жаманы қарызға алады, қарызға белшесінен батады. Самые главные проблемы данной ситуации является... Бұл жағдайдағы ең басты қиындық адамдардың өзіне қор жинай алмауы, үнемдеу және ең маңыздысы жеке отбасылық бюджетті жүргізе алмауы. Қаржылық жоспарлау саласындағы мамандар отбасылық бюджеттің үш түрін бөліп көрсетеді: бірлескен, үлескерлік және дара. Бірлеске бюджет отбасы мүшелердің тапқан барлық ақша қаражаттарын біріктіруге және бар қаражаттарды бөлуге бірлесіп қатысуға негізделген. Үлескерлік түрінде барлық табыстардан барлық жалпы шығындар алынады. Коммуналдық төлемдер, ипотека, шаруашылық шығындар және тамақтануға шығындар. Ал қалған бөлігін барлық отбасы мүшелері арасында бөледі. Сонымен қатар өзінің жеке қажеттіліктеріне қаражаттың көп бөлігін ең көп табыс табатын отбасы мүшесі алады. Дара бюджет отбасының әр мүшесі өз табысы мен шығынына өзі жауап береді деген ұстанымды ұстанады. Қазақстанда және барлық совет үкіметінен кейінгі кеңістікте көбінесе бюджеттің бірінші түрі кездеседі. Отбасылық бюджеттің пайдасы өте көп, ол тәртіпке үйретеді. Кіріс және шығыс бағанындағы сандарды көре отырып, адамдар импульсивті сатып алулардан бас тартып, көбінесе жоспарланған шығындарды құптайды. Қор жинау арқылы үнемдеу дағдысы пайда болады. Жоспарлау эмоционалды түрде қарызға алу, несиеге екінші теледидар алу, немесе жаңа буындағы үшінші телефонды және тағы да басқа сатып алу арқылы қарызданбауға көмектеседі. Өз бюджетіңді жоспарлау үшін арнайы білімнің қажеті жоқ. Қазіргі таңда интернет желісінде көптеген тегін бағдарламалар мен мобильді қосымшалар бар. Олар сіз үшін сіздің маңдай теріңізбен тапқан ақшаның қай құбырға ұшып кетіп жатқанын талдайды. Егер де сіз барлығын қағаз жүзінде жүргізуді үйренсеңіз, отбасындағы күн сайын барлық тапқан және жұмсалған қаражаттар жайлы ақпараттарды енгізу үшін жай ғана дәптер арнауға болады. Жалпы отбасылық бюджет жүргізудің ең көп таралған қаржылық сауаттылықты арттыру мамандары ұсынған ереже бар. Ол 4 конверт ережесі. Әрине, 4 конверт ережесінің сомасы әр мемлекеттің ерекшелігіне байланысты өзгереді. Біз теңге мысалымен көрсете аламыз. Мы можем, допустим, на примере нашего тенге. 4 конверт ережесі бойынша жалпы отбасылық табыстан келесі қаражаттарды қажеттіліктерге қалдырып қою керек. Бірінші тармақ – табыстың 10% қорды толықтыруға қалдыру, мысалы депозитке аудару. Екінші – коммуналдық қызметтерге қажетті қаражатты қалдыру. Үшіншіден және ең ірі шығындар тармағы – тұрақты шығындар. Тамақ, көлік, білім қызметтері және тағы да басқа. Кредит немесе қарыз бар болған жағдайда бұл пассив отбасылық бюджет шығындардың 4-ші тармағына кіреді. Қалғанның барлығын 4 конверт бойынша бөлу қажет, әр аптаға бір-бірден. Егер шығындар жоғарыда аталғандардың ешқайсына жатпаса, осы конверттер ішіндегі қаражатты қолдануға болады. Егер де бұндай шығындар осы аптада болмаса, сізді қуантуға болады. Екінші конверттегі сома 2 есеге ұлғайды. Егер де айдың соңында конверттерде қаражат қалса, оны қорды толтыруға жұмсауға болады. Ал содан кейін кезекті жаңа айды жоспарлауға көшуге болады.